Сондықтан жер өзінің бүкіл запасын, орысша айтқанда, исчерпал. Егер де ғалымдардың болжамы тура келсе, онда біздің планетамызға кәдімгідей үлкен қауіп төніп тұр. Оны ойлаудың өзі қорқынышты, ойлағым да келмейді. Себебі сол нәрсенің болуы хақ. Біз күнделікті тіршілікпен еш нәрсені байқамаймыз, білгіміз де келмейді. Таңертеңмен тұрдық, жұмысқа кеттік. Жұмысқа баратындарымыз, қалғандарымыз үйдің тіршілігімен ойлауға тырыспаймыз да, ол ойды қуамыз, ойлағымыз келмейді. А шын негізінде ол ең бірінші біздің ойланатын жағдайымыз. Өмір бізге не үшін берілген? Осы өмірде адам құсап келген соң, адам сияқты өмір сүріп, артымызда бір аманат болып қалатындай іс қалдыру. Сондықтан барлықтарыңызды соған шақырамын.